Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Али Кейзет және менің қасымда Маша. Қалайсыңдар, достар? Йоу, қалайсыздар, достар? Али Кизеттің подписчиктері. Иә, достар, бүгінгі бөлімде біз дейтін, ойлаңыздар, Маша екеуміз мынандай қорқынышты мектепте келген болатынбыз. Бұл мектепте не бар деп ойлайсың, Маша? Өзің көрермендерге айта кет. Бұл жақта дейтін, Алик аға, қорқынышты бір құбыжық бар дейді. Бүгін соны зерттеуге келдік, достар. Давайте, бәріңіз видеоны соңына дейін қараңыздар, өйткені бұл мектепте қорқынышты бар. И сіздер түнде мектепке бармаңыздар, тек таңда барсаңыздаршы, достар. Түнде баруға болмайды. Иә, достар, біз түнде келіп тұрық, ойлаңыздар. Сондықтан бүгінгі бөлім өте қызықты болады деп ойлаймын. Давайте, достар, видео басталмай жатып лайктарыңызды басыңыздар, астта тұрған «Подписаться» деген кнопка бар. Давайте, бәріміз бас бас жіберейік, иә, Маша? Давайте, Иә, тіркеліп достар. кетсін да подписчиктер. Сіздер үшін келіп Давайте. тұрық, осындай біз қорқынышты мектепке түнде келіп тұрық. Сондықтан, достар, давайте, тіркеліп кетіңіздер. 3 секунд береміз. Давайте, бір, бір, екі, екі, үш. Үш. Иә, достар, тіркелдіңіздер ме? Ал кеттік. Ал, Маша, давайте бастаймыз. Менде фонарик жоқ. Ал, достар, егер қап қараңғы болатын болса, мәссаған, ана мектеп қой кәдімгідей, иә, шынымен де. Иә. Мә, бірдеңе төк төк деп діңкілдеп жатыр, иә, Маша? Саған да естіліп тұр ма? Иә. Мәссаған, достар, мына қараңыздар. Бұл жақта Мынау құбыжық кәдімгі бар, мектеп. Алик аға. Қараңыздар, бұл жақта еще жақта құбыжық құбыжық бар ма? Ойбой, достар. Иә. Мәссаған, достар, онда кеттік, басқа бөлмелерге ашып көрейік. Мына келген жеріміз емес. Мына қараңыздар. Так, мына қараңыздар, сумка тұр. Сумка не үшін тұр мына жерде? Так, мына есікті ашып көрейік. Ал, бисмилля дейік, достар. Каждый кабинетке кіріп, біз Мынандай. зерттеуіміз керек Мына қараңыз, қазір. Алик аға. Құбыжық шыға ма екен, шықпай ма екен деген әңгіме ғой. Мәссаған, не бар бұл жерде? Короче, бұл жақта мынандай оқуға болады. А, жоқ, болмайды екен. Давайте Короче, оқып көрейік. құбыжық Оқуға бар. болмай ма? Иә, болмайды екен ғой. Құбыжық бар, в общем, Алик аға, байқап жүріңіз. Алдыңызға ат шығып, сізді жеп қоюы мүмкін. Ей, Мәссаған. неғып билеп отырсыз? Болды, болды, иә, давай, кеттік. Е, просто билеп кеткен ғой байқамай. Так, мына есік жабық екен, достар. А, есік ашық. О, мыналар туалет. Туалетке кіріп көрейік жаймен. Әжетханаға. Туалетте бірдеңе атып шықпаса болды, скример. Әжетханаға кірейік. Так, мә, қараңыздар, свет, свет жанып өшіп, свет жанып өшіп тұр. Ойбай. Так, жаман қол көрсетті ғой, иә, Маша? Жанып ашып өтті, жанып өшіп тұр. Ха, Маша, ана қара, ана қарасай. Біреудің ботинкасы. А, не анау жатқан? Құмыра ма? Біреу жүрген сияқты ғой, біреудің дауысы шығады, дүңк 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 деген. Сол ғой, біреу жүрген сияқты, достар. Сен Қорқып сияқты, жатырмын че то. Кеттік, кетіп қалайық мына жерден. Так, достар, тез тез кетіп Рахмет. қалайық бұл Бізге мына ключ жерлерге. керек. Туалет. Алик аға, кеттік, ключ іздейік та. Соны айтамын, достар, ключ. Мына жерде не жазылып тұр? Мына қара, бірдеңе жазылып тұр мына жерде. Мынау не? Бірақ ештеңе емес, брат, ештеңе. Иә, ештеңе емес Так. қой. Мектеп Онда туралы кеттім. бірдеңе Онда жазған қай жаққа ғой. барамыз тағы да дальше? Е, Маша, кеттік, е. Ау. Ана есікке Кеттік. қарай. Ана қара, ана есікке кірмедік ау деймін, иә, біз, иә. Иә. Ана қара, мәссаған, ема, ана қарасай, мына жақта қан қан. Ей, не болған мына жақта? Капец. Білмеймін ғой. Мына қараң, бірдеңе тұр. Ана қарай, бірдеңе тұр. Маша, алып бас. Йо, не Бірдеңе дейді мынау? Қаш деп Қазақша жазып жазылған. қойған қанмен. Иә, қазақша жазылып тұр ғой, оқымаймыз Мәссаған, ба? достар. Ой, ей, қай жерде қазақша дұрыс. жазылып тұр? Дұрыс көрінбейді екен. Сол екінші астында ше, үшінші тұр ғой. Мына жердің А, бәрі қан қан не ғой, ал иә. дейді. Капец. Соны айтамын мен, шығып Мына кетейікші. қара. Мен саған че то қорқып бастап жатырмын мен. Қайда, не көрдім? Не бұл мынау? А, бірдеңенің сүйегі, омыртқасы ғой, мына қарасай. Соны айттым. Құдай Ана сақтасын, достар. қағаздар жатыр. Мына жер қан қан ғой, достар. Айттым ғой, мына жақта құбыжық бар деп. Алик аға, байқау керек, құбыжықтар жеп қойған ғой. Айтпашы, міне қа кірдік, иә. Кеттік Так, қой. туалет бұл жақ. Иә. Мәссаған. Кеттік. Давайте мына есікті ашып көреміз ба, Маша? Қалай ойлайсың? Ей, не болды? Біреу бірдеңе, бірдеңе болды ма? Ана жерде ана біреу тұрды ғой, иә. Сіз жүріңізші, Алик аға, мен қорқамын ғой. Сіз жүріңізші. Емнің бәрі жаман дауыстар шығып жатыр, достар. Так, скример шығып кетпесе бар. А, аузы Ой, қап қараңғы, достар. Так, мына артқа сигарет аламыз ба? А, жоқ, сигарет алмайды екенбіз. Мына Бүйтіп жер аламыз ба? қап-қараңғы. Қалай ойлайсың? Жерден шыға алмаймыз. Жоқ. Эх, Так. онда бізге дейтін ше, Давайте онда бүйтіп кіріп астыға көрейік. қарай түсу керек қой. Бүйтіп кіріп көрейік те, иә, сол астыға қарай түсіп көрейік те. Мына есік ашық тұр. Қай жақтасың, Маша? Келе жатсың ба? Міне. А, Иә. қасымда кел. Сол, мә, шошып кеттім ғой. Мә, мына жақта не болып жатыр? Құдай сақтасын. Так, мына есіктерді. Так, бұл есік ашылмайды, мына есік. Не болды, достар? Ё-моё, достар, мына қараңыздар. Біреу жылап жатыр. Ей. Мама, достар, амалдар, көз тұрды, көз жоқ болып кетті. Свет жағыңызшы. Иә, свет жаға алады екенбіз, прикинь, Маша. Жақтым, жақтым. Кім жылап жатқан, мама? Білмеймін ғой. Достар, мына жақтан біреу жылап жатыр. Кімсің, ей, жылама, құрсын. Не болып қалды? Көмектесеміз саған. Ә, саған О, қаяқта жаңа жүр, біреу Маша, тұрды ғой. қорқынышты. Сол ғой, иә, бір көз тұрды, жоқ болып кетті ғой. Мә, денем дірілдеп жатыр, достар, менің ғой. Лайктарыңызды Мынаны басып кетіңіздер, қарасаңыз. сіздердің қолдауларыңыз керек сияқты. Е, мынаны қарасай, мынау ішіп жатыр, ұйықтап қалған ба, не істеген, өліп кеткен ба, бір бәле Адам, ғой. иә, құбыжық болған ғой. Мынаны қараң, Әлкаға. Иә, біреу көше. Мен кірмедік қой. Қаяқта? А, мына жаққа кірмедік, достар. Кеттік мына. Мә, мына қараңдар. О, не? Перісіп Алма ма? тұр ғой. Ей! Свет өшіп Ей, қалды. Біреу сөйлеп жатыр. свет өшіп қалды, достар. Соны айтамын, фонарь, Кім фонарімізді. дауысы отыр? Қалай? Білмеймін. Атып тастап біздің фонаригіміз, достар, қап-қараңғы болып кетті. Оны көрдіңіздер ма? Есік қол тұр. Барамыз ба жаққа қарай? Барып көрейік, маса. Ей! Мама, достар. Не болып отыр ол жақта? Маша? Қараңыз, ема. А, туыстай. Е, міне мясо болып жатыр ғой, туыстай. Ей, қатты шығармашы, қорқатын болдық қой. Қане, алып аламыз ба? Алмаймыз, иә? Кеттік. Міне, соның жақтың бәрі, достар, адамдар өлген, қатты көрсетпей ақ қояйық сіздерге. Соны айттым. Ай, Ана, Жоқ, төбеге қарай шығамыз. мәссаған, Мына, мына есік тұр ғой, әлі Кесіп ашылмайды төбеге. ғой. Ашылмайды. Ашылмай ма екен? Кеттік онда, төбеге қарай Иә. ашып көрейік. Бәрін қарап, зейшіт па, бір бөле мынау шығатын жер. Так, Мына қағып есік көрейік. бар ғой, ашылмайды ғой. Ашылмайды? Иә. Төбеге жер қарай. Мә, біздің қап-қараңғы. фонаригімізді алып алдық, достар, қап-қараңғы. Соны Соны айттым. айтамын. Төбеге қарай кетіп баратық әйтеуір, білмеймін қай жаққа кетіп жатқанымызды. Мына мектеп дейтін Иә. проклятие. Ей, шамалы қорқынышты шығып жатыр. Проклятие мектеп қой, достар. Ема, ана есік ашылды, прикинь. Ей, анау кім? Ей, ё, достар, мынау кім, достар? Паша, менің артымда жүр, сен абайла. Ема, жоқ болып кетті, достар, анау. Мына жақтан саты ғой, ойлашы, машина қап-қараңғы жерде. Не бар бұның ішінде? Мәссаған. Есік жабылып ашылмайды екен бұлар. Кетіп мына есікті ашып көрейік. Бұл есік те жабық, достар. Есіктердің ашу үшін бізге сонда кілттер қажет болады ғой сонда, иә? Бүткіл Иә. есікті бүйтіп қарап шығайық. Жабық А? бүткіл есік. О, ана есік ашық екен, Маша. Да, ана ашық есікке кіріп көрейік та, ана қарасай, кілт жатыр ана жақта. Мына жақта да труптар жатыр, мына қараңыздар, туыстар. Құдай сақтасын. Мә, соны басып кетпеші аналарды қасқа, оянып кетіп жүрмесін. О, фонарик жанды, достар, бізде. Давайте онда мына есікке кіріп көрейік. Мәссаған, не деген қорқынышты. Құбыжық А, жоқ, деген бұл жақта ештеңе жоқ екен. қаншамасын өтіп тастаған ғой сонда. Ақша жатыр ғой. Өте мына қызыл құбыжық дейтін жаман қорқынышты екен, иә? Иә. Так. Кеттік, дальше кете Жаман. беретін боламыз, достар. Кеттік. Лайктарыңызды басып отырыңыздар. Ей, мыналар аю отыр ғой. Сенің аюыңның суреті болып кетті ау, Маша. Ей! Ой, достар. Мама, достар, не дауыс шығып кетті? Қап-қараңғы болып кетті. Ай, құдай сақтасын. Қаш, қаш. Соны айтамын. Е, біреу қуалап жатқан жоқ па бізде? Асты қарай барамыз, асты қарай. Төбеге қарай кеттік, иә. Асты қарай, асты қарай, асты қарай. Кеттік, кеттік, астына қарай болса, астына қарай достар. Есік ашылмай ма? Не болып жатыр, ей, не дауыс шығып кетті? Ашылмайды, қап-қараңғы болып кетті, достар. Мәссаған, мына есік не болып кетті? Сенің түрің қап-қызыл болып тұр ғой, Маша. Иә, қорқынышты сен неме не бәле? Тез төбеге қарай онда. Е, достар, шошып кеткенсің ғой. Кетіп қалған шығар, ғой, ненің дауысы шығып кетті жаңа? Excuse me дедім. Не істеп дейтін? Иә, біреу excuse me деді да, достар, қуалап кетті ма, артымыздан бірдеңе болды, че-то түсінбей Дауыс алдық. шығып жатыр. Барамыз ба енді? Көрінбей тұр Бірақ маған. қап-қараңғы. Қап-қараңғы болып тұр. Свет өшіп Сол қалған ғой, ғой, достар. пайда. Так, ары қарай өте алмаймыз. Кіре алмаймыз. Иә, кеттік. Иә, иә, достар. Енді не істейміз? Төбеге қарай кетеміз енді, амал жоқ. Төбеге қарай кеттік. Иә. Аңдар әлі. Мәссаған, ана. Мәссаған. Мына, Төбені секіріп өте аламыз ба? Ей! Мына. А, ана есік ашық тұр екен бұла. Оппо, Иә. достар, бір кабинетке кірдік біз дейтін. Өлең дауысы ойнап жатыр ғой. Так, бұл кабинетте не бар екен? Е, радио ғой. Радионың дауысы шығып жатыр. Е, ана қара, Иә. кілт тауып алдық. Кілт тауып алшы, Маша. О, алдым. О, Ей! кілт тауып алдық, достар, ненің. Ей! Біреу айқайлады. Мама, есік жапшы. Не істейміз, не істейміз? Ей, Алика, немене шығып жатыр? Қорықтым че-то. Тығыл, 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 біреу келе жатқан сияқты, достар. Мәссаған, достар. Маған Бәріңіз қорқынышты лайк достар. басып, Сіздерге де арнаға естіліп жатқан шығар, иә, тіркеліңіздер. достар? Арнаға тіркеліңіздер, достар. Біз Мәссаған. деген осындай қорқынышты зат ойнап жатырмық қой сіздер үшін. Иә, бұл никак та келуші болмаңдар, достар, бұл жаққа. Кеттік астына қарай. Ары қарай өтіп кете аламыз да секіріп былай. Ашма есіктер, ашма. Давай, давай, ашылмаған есіктерді кіріп көрейік. Так, бұл есік ашылмайды екен, иә? Эх, полностью қараңғы, Маша. Иә, аса. Ей, Алика, қараң, біреу тұр. ей, не болып жатыр? Қане? Не көрсетейін деп отыр маған? Ы, е, анау біреу жеп жатыр ма? Ей, жүгіріп келеді маған. Құдай сақтасын, не болып отыр, Маша? Білмеймін ғой. Тас, Ей, Алика. біреу. Мен бұл жаққа алып бара жатыр, Маша, мені. Қиналып кеттім мен, мен ұстап алған сияқты, Маша. Капец, Алика, тас. О, қасымдасың ғой мен. Қасында жүрме сенің. Мәссаған, достар. Қараң, мен дейді Капец. ыңылдап кеткен. Біз сізге бірдеңе Құдай көрсетіп жатыр ма? сақтасын, қаяққа кетіп бара жатырмын мен? Маған бірдеңе көрсетіп жатыр ей, Маша. Ей, достар. Кит бар. Мәссаған, анау дейтін. Мәссаған, достар, ойлаңыздаршы, бітті ғой анау дейтін. Қорқынышты ғой, ә. Ой, ей. Соны айтамын, ол жоқ, жаман қорқынышты мынау дейтін, достар. В общем, мына қолдап кетейік, болмаса қашып кету керек, че-то болмайды мынау. Болды. В общем, достар, видеоны лайктарыңызды басыңыздар. Иә. Давайте подписаться кнопкасын басайық. Давайте осындай тағы да хоррор ойындар қаласаңыздар, бірге түсіргенімізді. Давайте жазып кетіңіздер, достар. Біз бірге сіздермен бірге осындай хоррор видеолар күнде-күнде түсіре беретін боламыз, иә, достар? Подписаться кнопкасын ұмытпаймыз. Келесі бөлімде көріскенше, сіздермен болған мен, Алик Кезекте де Маша. Және мен, Маша. Давайте, достар. Давайте, достар.